Good morning, children. How are you? I'm fine. Thank you. Sit down. What day is it today? Monday. Okay. Are the children ready for today's lesson? Wonderful. Guys, how let's watch a video to learn about our children's topic. Smile and learn. Hello, friends! Do you like animals? I love them! Today we're going to learn about farm animals! It got dark again. I'll use my flashlight to find them. I can see a silhouette over there. Which animal could that be? It's a cow! Cow! I love having cow milk for breakfast. Cow! I see another silhouette there. Let's see which animal is that. It's a horse! Horse! Horses are really fast. Horse! Let's see some other animals in this farm. It's a sheep! Sheep! This sheep is so soft. Sheep! Let's see what we can find around here. It's a hen! Hen! Hens lay eggs. Hen! Let's see what we have over here. It's a rabbit! Rabbit! I love rabbit ears. That is, children, are the topic of today's lesson, animals. Яғни балалар, бүгін біздің өтетін тақырыбымыз animals, жануарлар, животные. In today's lesson, children will study our topic with another foreign language. That is, we will learn the language along with the topic. Яғни балалар, тақырыбымызды басқа өзге орыс тілімен кіріктіріп оқитын боламыз. Енді тақырыбымызға байланысты тапсырмаларды орындайық. Let's write the words related to the next topic, guys. Яғни балалар, жануарлардың ағылшын, орыс тілінде және қазақ тіліндегі аудармаларын сөздікке жазып жаттап алайық. Cow, корова, қазақшасы сиыр. Horse, орыс тілінде лошадь, қазақ тілінде жылқы. Fox, лиса, түлкі. Cat, орыс тілінде кот, қазақ тілінде мысық. Wolf, волк, қасқыр. Sheep, овца, қой. Fish, рыба, балық. Camel, верблюд. Let's do the task in the next textbook. True or false? Яғни, ақиқат жалған тапсырмасын орындайық. Тапсырманы орыс тілінде жалғастырайық. Правда ли ложь? Первое. Змей живет в Антарктиде. Неверно. Второе. Змей нюхает яскам. Верно. Третий вопрос. Змей спят с открытыми глазами. Верно. Четвертое. Змей питаются только 3 раза в год. Неверно. Пятое. Змеи перестают расти, когда им исполняется год. Верно. The next task, children, identification. Келесі жаттығуымыз балалар сәйкестендіру. Яғни суретте қай жануар бейнеленген, соған әртүрлі тілдегі атауларын сәйкестендіреміз. Бірінші сиыр. Сиыр ағылшынша cow, орысша корова. Келесі жануарымыз ешкі. Орыс тілінде козы, ал ағылшын тілінде goat. Келесі жануарымыз қоян. Rabbit ағылшын тілінде, орыс тілінде заяц. Келесі жануарымыз балалар. Дұрыс айтасыңдар, тауық.
ағылшын тілінде chicken, орыс тілінде курица. Келесі жануарымыз бақа. Орыс тілінде лягушка, ағылшын тілінде frog. Өте тамаша балалар. Соңғы жануарымыз қаз, орыс тілінде goose, ал ағылшын тілінде duck. Wonderful children. The next task, complete the sentence. Бұл тапсырма сөйлемді аяқта, керекті сөздерді қойып, сөйлемді аяқтауымыз керек. Ал кеттік балалар. Бірінші сөйлем. It is got a big mouth. У него большой рот. Оның үлкен аузы бар. Яғни бірінші mouth сөзін қолдандық. Екінші сөйлем. It is got a small head. Яғни оның кішкентай басы бар. У него маленькая голова. Head сөзін қолдандық. Үшінші сөйлем. It is got big eyes. Яғни у него большие уши. Оның үлкен құлақтары бар. Төртінші сөйлем. She's got blue eyes. Оның көк көздері бар. У него голубые глаза. Соңғы сөйлемде it is got 4 legs. Яғни оның 4 аяғы бар. У него 4 ноги. Жарайсыңдар балалар. Reflection. Балалар, бүгінгі сабағымыз сендерге ұнаса, I like the lesson деп бас бармағымызды жоғары көтереміз. Ал сабақ ұнамаса, I don't the lesson деп dislike көрсетеміз. Thank you for your attention. Goodbye, guys. Келесі кездескенше сау болыңдар балалар.